Облыс орталығында достық үйінің 15 жылығына орай кешкі арбат шарасы өтті. Онда қала тұрғындары мен қонақтарына шеберлік сабақтар, көрме және өнер алаңдары жайылды. Толығырақ мерекелік шараға қатысып қайтқан тілші әңгімесінде. Көркін ұлттық қолынер шеберлері, суретшілер мен музыканттар ашты. Сонымен бірге би мен саз дәуелімен қоса ұлттық ойындар өтті. Бізде әр ай сайын шаралар ұйымдастырылады, бірақ та бүгін біз өзіміздің шарамыздың форматын кішкене өзгерттік. Өйткені жаз болғаннан кейін шараны далада осындай көпшілікке ұйымдастырайық деп ойластырдық. Келесі айдың 15-іне бізде мына достық үйін ашылғаннан бастап көп жылы еңбек етіп жатқан ардагерлерімізбен кездесу және мен достық үйін жалпы үлес қосқан ардагерлермен кездесу болады. Кешкі арбат жұмысына 20-дан астам этномәдени бірлестік қатысты. Әр орталық келген мейманға ұлттық аспаптары мен өнерлерін таныстырды. Мәселен, Украина этномәдени бірлестік өкілдері балаларға себет тоқуды үйретсе, кәріс этномәдени бірлестік өкілдері Самуэль Нори атты ұлттық аспаптармен өнер көрсетті. Айсұлу Әлжанова қолөнер шебері. Ол көрмеге моншақтардан өз қолымен жасаған сөмкелерді әкелді. Бұл көрмеге келген себебім, бұл достық үйіне 15 жыл толып жатыр екен. Осы естігеннен кейін келіп отырмын. Ең алдымен мен бижутериядан бастадым. Кейін интернетте қарап отырып, бұл трендке айналып кеткеннен кейін, мен де бастап көрейін не болады екен деп, қандай бастамасы болады деп, сосын баста кеттім. Мұндай кешті достық үйі ұжымы алғаш рет өткізіп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, арбат көрермендердің көңілінен шықса, алда жиі өткізуді қолға алмақ. Жұлдыз Қабылденова, Медет Карым, Ертіс ақпарат.